ертеде кішкентай сүйкімді қыз болыпты. Анасы оны өте жақсы көреді екен. Әжесінің де ең сүйкімді немересі еді. Бірде әжесі немересінің туған күніне қызыл телпек сыйлапты. Қыз әжесінің сыйлығын басынан тастамай киіп жүретін болыпты. Содан бері оны бәрі қызыл телпек деп атап кетіпті. Бір күні анасы бәліш пісіріп қызына: "Kızım, buna başta tasoma bарды, қалжақтайын бөліккен, жарайды апарып берейін." Анасының сөзін екі етпей қызыл телпек әжесіне аттанады. Оған әжесі тұратын ауылға жету үшін орман арқылы өту керек. Қызыл телпек орманда жалғыз жүру қаншалықты қауіпті екенін білмейді. Сондықтан ол өлең айтып, өл теріп, аспай жүреді. Бір кезде қызыл телпектің алдынан қасқыр шығады. Қызыл телпек, қайда барасың? Мен әдеме барып жатырмын, әдеме бәліш апарып жатырмын. Ол қайда тұрады? Орманның қасындағы ауылдағы бірінші үйде тұрады. Жарайды, кел екеуміз жарысайық, кім әжеге бірінші жетеді екен. Сен мына жолмен, мен мына жолмен. Жарайды. Деп қасқыр